Шахардың шет аумағында жол жөндеу жұмыстары жүйелі түрде жүргізіліп жатыр. Жаппасбай батыр көшесіне тесік көпір аумағынан бастап қаланың шыға берісіне дейінгі аралықта асфальт төселіп жатыр. Реконструкция жұмыстарына 20 шақты техника, 50-ге жуық қызметкер жұмылдырылған. Ұзындығы 8384 метрді құрайтын тротуардың бүгінде 40%-на жаңа асфальт төселген. Мердігер мекеменің жоспарына сәйкес ауқымды жұмыс қазан айында аяқталуы тиіс. Жолдың берілген мерзімі 6 ай. Сол 6 ай мерзімінен бұрын бітіруге биыл жоспарлап отырмыз. Жол 4 полоса болады. Қазіргі таңда гравийный слойын салып отырмыз. Бетіне 6 сантиметр шыма қарастырылған.